Ғалым Сұлтанов атындағы облыстық аурухананың жанында бой көтерген жаңа инфекциялық корпус жазда қолданысқа берілуі тиіс еді. Бірақ белгілі бір себептермен жыл соңына ашылатын болды. Бұл туралы құрылыс басқармасының басшысы облыстық мәслихат отырысында айтты. Сессияда сондай-ақ өңірлік бюджет нақтыланып, күзгі жиын-терім жұмыстары да сөз болды. Кезекті облыстық мәслихаттың отырысында өңірдің бюджеті нақтыланды. Осылайша 359 миллиард 500 миллион теңгені құрап отыр. Тұрғындарды баспанамен, әлеуметтік инфрақұрылыммен қамту жалғасады. Жұмыстарды уақытылы аяқтау мақсатында қазынадан қосымша 368 миллион теңге бөлінбек. Оның 300 миллион теңгесі Ақсудағы 9 қабатты көп пәтерлі үйдің құрылысына, қалған 68 миллион теңге Тереңкөл мен Шарбақты аудандарындағы мәдениет үйлерін жөндеуге жұмсалмақ. Тұрақтандыру қорын толықтыру мен бағаны тұрақты сақтау мақсатында бюджеттен 850 миллион теңге жұмсалады. Бұл қаражатқа әлеуметтік маңызды тауардың 7 түрін сатып алу жүргізіледі. Бұл аталмыш азық-түлік бағасын ұстап тұруға мүмкіндік береді. Smart City Павлодар жобасына бюджеттен 1 миллиард 100 миллион теңге қарастырылып отыр. 3 жылдық жоба 2023 жылы аяқталады. Осы ретте қаламыздың көшелерінде мектептер жанында жаңа 5000-нан аса бейне бақылау камералары орнатылмақ. Ал полицияның материалдық техникалық базасын жаңартуға 400 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалады. Бұл қаржыға Павлодар, Екібастұз, Ақсу қалаларында патрульдік полиция үшін 12 модульдік бекет орнатылады. Сессияда сондай-ақ агроөндірістік кешенді дамыту да сөз етілді. Ағымдағы жылы оған 85 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылды. Аталмыш бағытта 11 миллиард теңгеден астам соммаға 19 инвестициялық жобалар іске қосылды. Биыл барлық деңгейдегі бюджеттерден ауыл шаруашылығы саласына 29 миллиард теңге бөлінді. Инвестициялық салымдарға 9,8 миллиард теңге бөлінді. Игерілгені 7,5% немесе 77%. Мал шаруашылығын дамытуға 7,7 миллиард теңге, немесе игерілгені 5,5 миллиард теңге немесе 71%. Өсімдік шаруашылығына 4,4 миллиард теңге бөлінді. Бүгінгі күні игерілуі 100%. Сыйақы мөлшерлемелерін субсидиялауға 4,4 миллиард теңге бөлінді. Бүгінгі күні 4,3 миллиард теңге немесе 98% игерілді. Қайта өңдеу кәсіпорындарының шығындарына 759 миллион теңге бөлінді. Бүгінгі күні 99% игерілді. Жылдың соңына дейін 125 тұрақты жұмыс орнын ашуға мүмкіндік беретін 9 инвестициялық жобаны іске қосу жоспарланып отыр. 950,6 мың гектар аумақта картоп, дәнді және көкөніс дақылдарын жинау аяқталды. Жиын терім 168 мың тоннаны құрайды. Биыл астық өнімі рекордтық көрсеткішті орнатып, 1 миллион тоннадан асты. Жыл басынан бері облыста мемлекеттік бағдарламалар аясында 10 тұрғын үй, яғни 726 пәтер қолданысқа берілді. Жылдың соңына дейін нұрлы жер бағдарламасы аясында тағы 7 үйді тапсыру жоспарлануда. Сондай-ақ аталмыш бағдарлама аясында қала мен аудандарда әлеуметтік осал топтағы отбасыларға 319 үй сатып алу үшін 2,7 миллиард теңге бөлінді. Биыл өңірде 16 әлеуметтік нысан бой көтеріп, қайта жөнделіп қолданысқа берілуі тиіс. 1 нысан келесі жылға ауысады. Оның 6-ауы қолданысқа берілді. Ол перинаталдық орталықтың шатыры, Қызылжардағы дәрігерлік амбулатория, Константиновкадағы балабақшаны жөндеу, Ямышевадағы мәдениет үйі, Қызылжардағы мәдениет үйі және Зарядағы футбол алаңы. Құрылыс басқармасының басшысы сондай-ақ жылдың соңына дейін Ғалым Сұлтанов атындағы аурухананың жаңа инфекциялық корпусы мен Екібастұздағы жедел жәрдем станциясы жөндеуден кейін қолданысқа берілетінін жеткізді. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.